көне көліктерді айналымнан шығару туралы әңгіме тарап, бұл тағы қандай тыйым деп ашуланып жатқандар бар. Экологиялық талаптарды қатаңдатуға байланысты екені түсінікті, бірақ әлеуметтік жағдайды білеміз, елдің жаппай көлік мінуі, жаңа көлік мінуі мүмкін бе? Тіпті шыққанына санаулы жыл болған көліктер де арзан емес. Сөйтсек, сыртқа шығаратын улы газы қалыптан асып кететін көлікті қолдануға тыйым салатын норма енгізу ниеті бар екен Ұлттық экономика министрлігі мен құқық қорғау органдарының. Мемлекеттік нөмірді кәмпескелеп, бірден айтайық, тыйым дегенде мүлдем тыйым салып тастау туралы әңгіме жоқ. Көлік иесі шығатын газдың улы мөлшерін азайтатын катализатор орнатуы керек. Негізі мемлекеттік нөмірді кәмпескелеу қазір де бар, тек бір жыл көлемінде бірнеше рет ұсталса. Ал ұсынылып отырған норма бойынша бірден кәмпескелеу ұсынылып отыр. Бұл енді қабылданған заң емес. Сонымен бірге айлық есептік көрсеткішке қарай айыппұл да өскен. Биыл мысалы жеке тұлғаларға 10 айлық есептік көрсеткіш 36920 теңге, жеке кәсіпкерлерге 50, орта кәсіп иелеріне 100 айлық есептік көрсеткіш, ал ірі кәсіп иелеріне 200 айлық есептік көрсеткіш, бұл 738400 теңге. Екінші рет ұсталса, 1,5 миллиондай төлейді. Түтінге тұншыққан қалалардың проблемасы өткір екенін білеміз, бірақ көпшіліктің көлікті сән салтанат үшін мінбейтінін ескерсек, бетін әжім уақытынан ерте торлаған жандардың ренішке толы әңгімесін қалай тыңдамайсың? Серік Жұмабектің материалы. Қазір Қазақстанда 4 миллион 600 мыңға жоқ автокөлік бар. Оның 2 миллион 115 мыңының жүрілгеніне 20 жылдан асқан. Отандық автопарктың орташа жасы 14 жыл. Ал жаңа көліктердің үлесі бар болғаны 6%-ді құрайды. Бұл өте нашар көрсеткіш дейді мамандар. Қазірдің өзінде ғалымдар автомобильдердің атмосфералық ауаны ластаудағы үлесі 70%-ға жеткенін айтады. Автокөліктің ауаға лақтырып отырған зиянкешті көлемі 30-35 миллион тоннадай CO2 ауаға лақтырып отыр. Бұл мен аз мөлшерде алып отырған есептің өзі. Қазақстандық шенеуніктер ұзақ ойланып, мынадай вариант ұсынғалы отыр. Көліктерді тексергенде зиянды қалдықтарды мөлшерден тыс көп шығаратын анықталса, бірден мемлекеттік номерді кәмпескелеу туралы, көлік иесі арнайы қондырғы орнатуы тиіс, улы түтіннің зиянын азайтатын. Бірақ ешкім ескі көлікті жетіскенде мінбейді. Көлік жоқ болғаннан кейін, қымбат болғаннан кейін, өзімізде салондардан машина алу мүмкін болмағаннан кейін осында ескі көлікпен әйтеуір шықпа жаным шықпа деп жүріп жатыр. Ескі көлікті пайдалануға біз қалай қазір кедергі жасаймыз? Біз қалай оған тоқтау жасауымыз керек? Ең мүлдем ақылға қонбайтын нәрсе ғой. Біз қалай ескі көлікті пайдаланба деп біз айта аламыз, егер азаматтарға жаңа көлік алуға мүмкіндік жасай алмасақ? Дегенмен шенеуніктер экологтардың дабылына қатты алаңдайтын сияқты. Оның үстіне көрші Өзбекстанда да заң қатаңдатылмақ. Жалпы шетелдік тәжірибеге сүйенсек, ескі көліктерді шеттету, жүргізбеу деген мәселе дәл қазір Өзбекстанда да қолға алынып жатыр. Олар шығарылғанына 15 жылдан асқан көліктерді мүлде жүргізбейміз деген бір шешім қабылдамақ. Иә, өзбек ағайынның да өзіміздің де көздегеніміз экологияны жақсарту екені түсінікті, бірақ көршінің көрегендігі сол көнерген көліктің нақты сипатын ашып көрсеткен, яғни 15 жыл, ал біздегі жобада мұндай нақтылық жоқ. Бір қызығы, бұл мәселе бойынша бір емес 5 бірдей министрлік жауапты болып шықты. Өкініштісі бәрі бір-біріне сілтейді. Қаржы министрлігінің кірістер жаңа комитеті бұл мынау кедендікке істеніп бекітеді. Экология министрлігі бұл утил алым бойынша. Утил алымның жаңағы қойылатын ставкасы дейміз, яғни төленетін ақшасы. Бұл бойынша құрылыс және өнеркәсіп министрлігі жауапты. Қаржы министрлігі мен ұлттық экономика министрлігі алғашқы тіркеу бойынша жауапты. Одан бөлек мына көлік министрлігі үнемі осы тақырып басталған кезде біздің қатысымыз жоқ деп аттон ала қашады. Бірақ көліктің біздегі мынау нарығы, көліктің жасы, бұның барлығы көлік министрлігінің бас ауыртатын жағдайы. Ашық дерек көздеріндегі ақпаратта техникалық талапқа сай емес ескі көліктер, экодатчиктер, тахометр және газанализатор арқылы анықталатын айтылған, бірақ ондай құрылғы Астанада жоқ болып шықты. Алматыда бар, сол жақтан түсіріңіздер деген жауап алдық. Егер осы заң шын мәнінде қолданысқа енсе, оны бақылау өте қиын болады. Себебі экопосттар, тағы да басқа IT техникалық заттар Қазақстандағы жолда көп кездеспейді.
Расымен, ел бойынша техникалық база толыққанды жасақталмаса, тексеріс қалай жүретіні түсініксіз. Ал мамандар көліктен шыққан ластаушы газдардың мөлшерін азайтуға болатынын айтады. Бірақ бұл кеңес жаңа көлікке жағдай жетпей, табысының бір бөлігін машинасын жөндеуге жұмсап жүрген жүргізушілерге жарай қояр ма екен? Техникалық тұрғыда, экологиялық тұрғыда алатын болсақ та, ол ескі көліктерден ауаға шығып жатқан ластаушы заттарды азайтудың жолдары бар. Жаңа айтып өттім. Иә, техосмотрды жөнге келтіру керек, және катализный блоктың міндетті түрде болуын қамтамасыз ету керек. Ол катализный блоктың бағасы бір 150-200 мыңнан аспайды. Оны бір рет қойса, 2 жылға дейін жетеді соның жұмысы. 2 жыл сайын 200 мыңның сайманын салуға жағдай жеткен адамның ескі көлікпен жүрмейтіні анық. Темір тұлпарды техникалық байқаудан өткізетін орындар да осы экологиялық талаптың шеңберінде тексеріс жүргізуі керек еді. Дегенмен, азынаулақ тыйым берсең, қаусап тұрған ескі көліктің өзін жақсы деп жазып бере салатындар бар дейді мамандар. Ал қарапайым жұрт қоршаған ортаны ластамаудың маңызды екенін білмейді емес, біледі, алайда айтары бар. Ақшы жоқ мұның осындай машина мінеміз енді. Жаңа көліктер енді доступны болса халыққа, онда, конечно, ескі машинерді уже тыйым салуға болады. Бір жағынан алып тастаған дұрыс, егер жаңа көлікке қол жетімді қылса. Рас, жаңа көліктің бағасы жұмыс істейтін адамға қол жетімді болса, отандық автопарк жаңарып, түйткілдің түйіні тарқайтын еді. Бірақ ол мүмкін болмай отыр. Салдарынан азаматтар шетелден арзан көлік тасуға мәжбүр. Ешкім шекесі шылқығанда шетелдік машинаны көтерем бүкіл алған жоқ. Үкімет салондағы машинаны төменге түсіріп қойса, бәріміз содан алар едік. Одан аласыз кредитке, аузыңыздың құлағы төлейсіз, бала шағаңызды аузына жырып, ковидті 5 миллион алсаң, 12 миллион ол төлеп береміз кредитпен. Ол бізге не выгодно болғаса, шетелдік көлікке жүгіндік бізге. Бізде тұрақты заң жоқ та, заң жоқ. Сол заңды баяғанда шектен ренжу дұрыс. Бірден қойып қою керек еді ғой. Таможенде кіріп-кетіп десем, бізде өтел мен первички сол жерден төлеп кіргізу керек еді. Каждый раз енді осылай келе береміз ба? Одан да өтел сұрады первичкім жаңа сөріңіздер. Әлемде жоқ сұлмын мынау деген. Қазір ғана Қазақстанда жетпейді. Сол өтел сұрады первички түссе, болды. Жақсы, топтаныш. Жақсы, қамен жауап бере қойыңдар. Өтел алымның немесе алғашқы тіркеудің және тағы басқа қосалқы шығындардың көптігі көпті ренжітсе де, бірінші вице-премьер Роман Склярдың жауабы бұл отандық авто өндірісті қорғау үшін керек. Отандық машинаны сатып алған жағдайда өтел алым алынбайды. Осы арқылы ішкі нарықты қорғаймыз деп түсіндіреді. Бұлардың қазіргі мақсаты біздің ойымызша, мына жаңағы бізде Қазақстанда жиналып жатқан жаңағы автосборщиктер бар ғой, солардың тауарларын барынша ішкі нарықта өткізу. Ішкі нарықта өткізу үшін бізде жаңағы не болу керек, ол жерде тыйым болу керек. Мысалға ескі машиналарды қолдануға тыйым болу керек. Сол арқылы халық мынау жаңағы жаңа автокөлікті сатып алуға мәжбүр болады. Бізде утилизация жасайтын зауыт бар ма? Көптің көкейіндегі сұрақ осы. Егер ескірген көлікті қайта өңдейтін кәсіпорын жоқ болса, ішкі нарықты халықтың қаржысымен қорғау қаншалықты әділетті шешім? Өтел алым не үшін төлейді дегенде, біздің елімізде сол көліктерді алып, толыққанды жаңа утилизацияға жіберіп, соны ары қарай қосымша өндіріске айналдырып жатқан зауытты көрмейміз. Айналдырып жатқан арнайы бір орталықты көрмейміз, әйтеуір престеп тастайтынын көреміз, болды. Оның өзі телеарналар барғанда, блогер мен журналистер барған кезде жүзеге асады, бұлайынша жүзеге аса болмайтынына біз көзіміз жетіп жатыр, әйтпесе міне деп көрсетіп, неге жарияламасқа, неге айтпасқа? Сарапшылар өтел алымнан түскен қаражаттың бір бөлігін жыл сайын жеңілдетілген автонесие бағдарламасына бөлу керек деген пікірде. Сол арқылы ескірген автопаркті бас аяғы 5 жылда жаңартуға болады деп есептейді. Утилизациялық алымнан жыл сайын бізге кемінде 600-700 миллиард теңге ақша түсіп жатыр. Бұл бізге белгілісі ғана. Мүмкін қазір одан да көбейген шығар. Сол 700 миллиард теңгенің кемінде 100 миллиард теңгесін халықтың өзінен алғанда өзіне беру керек. Ескі көліктерді пайдалануға тыйым салу қазірше қолданысқа ене қоймайтын шығар. Алдағы уақытта оның экологиялық салдарын жоюдың тағы басқа тәсілдері ұсынылуы мүмкін. Тіпті қазірдің өзінде көлік салығын қозғалтқыш қуатына қарай емес, оның экологиялық классына, яғни қоршаған ортаны ластауына сай есептеу керек деген ұсыныс айтылып жүр. Қандай шешім қабылданса да халықтың төлем қабілеті қаперде болады деп сенейік. Серік Жұмабек, Сұңқарбек Қайсин, апта.